Елбасы бүгін сонымен қатар Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен де кездесті. Келіссөздер барысында екі елдің көшбасшылары сауда экономикалық, инвестициялық, отын энергетикалық, транзиттік және мәдени гуманитарлық ынтымақтастықтың негізгі бағыттарын қарастырды. Нұрсұлтан Назарбаев пен Си Цзиньпин екі елдің халықаралық және өңірлік ұйымдар аясындағы өзара іс-қимылдарына қатысты да бірқатар мәселелерді талқылады. Сонымен қатар халықаралық күн тәртібіндегі өзекті жайттарға қатысты пікір алмасты. Біздің елдеріміз отын энергетика саласында белсене ынтымақтасуда. Бүгінде Қазақстан мұнайының 20% Қытай компаниялары өндіруде. Қазақстан, Түркіменстан, Қытай газ құбыры да нәтижелі жұмыс істеп тұр. Біздің арамыздағы халықаралық және өңірлік ұйымдар аясындағы уағдаластықтарымыз белсенді іске асып жатыр. Өзара іс-қимыл жалғасын табатын болады деп үміттенемін. Екі елдің игілігі жолында ынтымақтастығымызды жалғастыру үшін біз бар күш-жігерімізді жұмсауға әзірміз.